Футболдан әйелдер арасындағы УЕФА чемпиондар лигасының плей-офф бәсекелері басталды. Турнирдің негізгі бөлігіне тікелей жолдама алған Қазақстан чемпионы Биік Қазығұрт өз алаңында Испанияның Барселонасын бүгін қабылдады. Матчтың 57-ші минутында Рут Гарсия қонақтарды алға шығарса, көп ұзамай алаң иелері таразы басын теңестірді. Бұрыштама соққысын орындаған Лиза Мари Вудс қанжығасын майлады. Кездесу соңына дейін осы есеп өзгерген жоқ. Бұл чемпиондар лигасын 16-дан бір финалын алғашқы ойыны болатын. Енді қарымта матч бір аптадан кейін Барселонада өтеді. Қос матчтың қорытындысы бойынша женіске жеткен команда ширек финалға жолдама алады.